Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз айраннан өте керемет дәмді құрт жасайтын боламыз. Бұл құртты менің анам жасаған болғандықтан, бұл рецепттен анамның өзі бөлісетін болады. Бізге ең алдымен 2,5% магазиннің айраны қажет. Осы айранның 5-еуін алып, үлкен қазанға құйып, астын қатты жоғарғы отқа қойып қоямыз. Жоғарғы отта тұрады. Сосын бетіне қайнайтын кезде бетіне өзі сүзбесі көтеріліп шығады. Сол кезде отты басып, сол сарсу көрініп бетіне сүзбесі шыққанда алып, қалтаға құямыз. Осылай қалтамызды жіппен байлап, бір күнге іліп қоямыз. Осылай бір күннен кейін қалтадағы сүзбені алып, өздеріңіздің талғамдарыңызға қарай тұз салып, араластырып, осы құрттың формасын келтіріп жасаймыз. Міне достар, құрттың формасын өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады. Егер менің анамның рецепті сіздерге ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, және біздің каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Міне бізде осындай өте керемет құрттар шықты. Барлығыңызға рахмет.